16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Еліміз егемендік алғалы рухани құндылықтарымызбен қайта қауыштық. Мешіттеріміздің саны артты. Құлшылық үйіне келушілердің 5 уақыт намазға жиылып, бір мешітте бір имамға ілесіп намаз оқуына сөзсіз азанның әсері мол. Азан айтуға, оны тыңдауға қатысты әдептер қандай? Ұзақ жерден азан даусын естіген адам не істеуі керек? Осы және өзге де мәселелер жайында әңгіме өрбітеміз. Араб тілінен алғанда ол шақыру, хабарландыру деген мағынаны білдіреді. Ал терминдік мағынасында намаздың уақытысында белгілі сөздермен намазға шақыру мағынасында келеді. Жалпы азанды, азан айтушыны муаззин деп айтылады. Шақырушы, муаззин, азаншы деген мағынаны білдіреді. Азанның өзіндік тәртіптері бар, әдептері бар. Осы әдептерінің шариғат үкімі бойынша азанды шақыру ер кісіге жүктелген. Кімде кім 12 жыл бойы азан айтқан болса, ол адамға жәннетке кіру уәжіп болады. Сол себепті азанды айту адам баласын тек қана жәннетті сыйлайтын ізгі амалдардан болып табылатындығы. Азан тарихы. Азан барша мұсылманды 5 уақыт намазға шақыратын ізгі амал. Азанның өзіндік шығу тарихы мен дінімізде алар орны ерекше. Кезінде асыл дініміз қанат жая бастаған дәуірде мұсылмандарды құлшылыққа шақыратын бір белгі ретінде бекітілді. Міне, содан бері азан үні бір сәтке де үзілген емес. Бұл азан айтпастан бұрын, исламнан бұрын осы мәселе исламда пайғамбарымыз сарсам заманда талқыға түскен нәрсе. Біреулер айтты, христиандар сияқты қоңырау шалайық деді. Біреулер айтты, жаңағы бір темірден бір жаңа бір нәрсені ұрып немесе шықылдатып, тырсылдатып осындай намазға шақырайық деді. Әркім әртүрлі ойларын айтты. Алла елшісі, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын. Намаз уақыты кірген кезде араларыңнан біреу азан шақырып, жасы үлкені имамдыққа шықсын деген. Азанды тек қана мешітте айту міндеті емес. Мешіт бар жерде азан айтылу керек, бірақ мешіт жоқ жерлерде болып қалады. Сондай жерлерде әркім өзінің ауласына шығып, дауыстап азан айтса болады. Тіпті азанды айту дінімізде үкімі сүннет амалдарда. Тіпті жазық далада, жапан далада, тауда жүрсек те, ешкім сіздің дауысыңызды естімейтін болса да, азан айту сүннет. Сізге сауап жазылады сол үшін. Сол үшін кез келген намаздың алдында азанды айтқаныңыз абзал. Азан мәтіні. Өзгелерді намазға шақыратын азан үнінің өзіндік мәтіні бекітілген. Ол мына төмендегідей. Аллаху акбар деп 4 рет қайталау. Ашхаду ан ла иллаха илляллах және ашхаду анна мухаммадан расулалла деп 2 реттен қайталау. Хайяла сала және хайяла фалах деп 2 реттен қайталау. Аллаху акбар деп 2 рет қайталау. Ла иллаха илляллах деп айту. Азанның негізгі мағынасы да Алланы ұлықтау. Екінші Алланың бірлігі екеніне куәлік ету. Және де пайғамбарға Алланың елші екеніне тағы да куәлік ету арқылы. Үшінші намазға шақыру. Және де төртінші құтылыңдар. Жамандықтан құтылыңдар. Және тағы да Алланы ұлықтау арқылы Алланың бірлігіне шақыру. Осы арқылы намазға шақыру. Әбу Жухайфа, оған Алла разы болсын, азан жайында түсіндіріп, мен Біләлдің азан шақырғанын көрдім. Ол «Хайяләл сала» және «Хайяләл фалах» деген сөздерді айтқанда жүзін оңға және солға бұрып дауыстайтын деген. Азан айтқан кезде, жаңағы азан айтып жатқанда көңіл бөлетін бір жайттер азанды үзбей айту керек. Үзбей айту дегенде жаңағы «Аллаху акбар» деп бір айтып тастап басқа жаққа барып, тағы да жалғастырып емес, ортасында демалып, жалғастырып, жақсы дауыспен үзбей айтқан абзал болады. Және де сүннет амалдарынан хайяла сала, хайяла фалах деген кезде оңға, солға қарай жылжудың өзі де бұл жаңа басын бұру сүннет амалдардан болып саналады. Енді қазір микрофон деген шықты, ол үшін жаңағы басты олай-былай бұрудың да ешқандай бір оғаштығы жоқ болып есептеледі. Сол үшін намаз айтатын, азанға айтатын, азанды шақыратын адам әдемі жаңағы
қоңырқай дауыста айтқаны абзал болып саналады. Азан шарттары. Азан айтудың ең әуелгі шарты намаз уақытының кіруі. Шақыру сөздері араб тілінде айтылады. Жалғыз адамды азан шақыра береді. Ал көпшілікті намазға шақыру үшін дауысты барынша көтеріп айтқан жөн. Мүмкін болса, арнайы азаншы белгіленеді. Ханафи мазхабы бойынша балиғат жасқа толған жасөспірімдердің азан айта беруіне рұқсат. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям хадистерінде Абу Хурайра айтады, мынандай мәселені: азан айтылғаннан кейін мешіттен шықпау. Азан қай уақытта айтылады? Намаздың уақыты кірісімен және де намаздың уақыты кіріп, адам дәрет алып мешітке келіп келгенге дейін және дәрет алып намазға тұрғанға дейін осы аралықта жаңағы азан айтылады. Біз қазақ негізінде жақсы әуенді ұнатамыз. Жаңағы қандай бір әнші болсақ, бір жұлдыздардың әні болса жаттап ала аламыз, солардың артынан жүгіреміз. Сол сияқты әдемі азандардың дауыстарын біздің балаларымызға андай жұлдыздардың ән өлеңдердің артынан жүгірген сияқты кішкентай кезінен жүрегіне құйып, жаңағы өзіміздің күнделікті өлең жолдар сияқты қып жаттату, бұл жаттатып алсақ, бұл бізге жақсы әдептерден болып есептеледі. Жалғыз қалып айдалада, сапарда болатын болса, жалғыз қалған болса, өзінің құлағына естілетін азан болса жеткілікті. Міндетті түрде жалпы адамдарға айтылудың қажеті жоқ. Пайғамбар алейхиссаламның хадисінде жалғыз адам сахарада тұрса да азан айтса, қияметте ол естіген тау тастар болсын, өсімдік болсын, жындар болсын, тағы осылардың барлығы қияметте куәлік беріледі деген. Демек азан бекітілген сүннәт болып есептеледі. Ер кісіге, әйел кісіге сүннәт болып есептелмейді. Азан айтушы. Ең әуезді кісі азаншы болады. Азаншы өз дауысы басқаларға жақсы естілу үшін биіктеу жерге шығып шақыру сөздерін айтады. Егер биік мұнара бар болса, тіптен жақсы. Азаншы болу бей жай қарайтын шаруа емес. Оған айрықша ықылас пен ерекше ыждахаттылық керек. Құбыла жаққа бет бұрып, сауабынан үміт ете отырып шақырған жөн. Бұл азан айтушы адам тақуа болған жақсы. Тақуа және сүннәтті орындаушы, пайғамбардың жолын ұстаушы адам болған жақсы. Кейбір аяттарда Биләл пайғамбарымыздың жеке азаншы болғандығын алға тартады. Азан айтушы адам муаззин дәреті болған жақсы. Қыблаға қаралып, араб тілінде айтылады. Ханафи мазхабы мен Хамбали мазхабтары араб тілінде айтылған жөн көрген. Кейбір мазхабтар бұны өз тілінде айтса болады дейді, бірақ оны көп ғалымдар, жұмхұр ғалымдар оны қабылдамаған. Соның ішіндегі Ханафи мазхабы қабылдамайды. Араб тілінде айтылу керек дейді. Азан айтатын адам жаңағы негізінде дауысы халыққа ұнамды, мәнерлі, жақсы дауысты адам азан айту керек. Азан айтатын адам бірінші дәретті болады, қыблаға қарап, жақсылап халықты естіген кезінде сондай бір ұраққаттанып намазға келетіндей халде айтқаны абзал деп есептеледі. Яғни бұл азанда бірінші Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям заманда Биләлдің азанға шақырғандығы бізге жеткен көп көзқарастарда. Яғни Биләлдің дауысының да әдемілігі соншалықты адамдар естісімен намазға дереу асығатын болған. Сол үшін азан айтатын адамда, яғни оның дауысы бірінші көңіл бөлінетін жайттардың бірі болып есептеледі. Алла елшісі, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, 20 адамға азан оқытты. Әбу Мақсураның дауысы ұнап, азанды соған үйретті. Пайғамбар алейхиссалам хадисінде азаншылар қияметте бүкіл адамдардың арасынан бойы ұзын болып тұрады деген. Ұзын болып тұрады деген. Екінші хадистерде, риуаяттарда келеді, кімде кім азанның сауабымен және намазда бірінші қатардың сауабын білетін болса, араларына жеребе тастайтын еді деген. Жеребе осы жерде азан айтуға таласатын еді. Тағы да бір хадистерде келеді, риуаяттарда, қияметке жақын мұсылмандар азан айтудан қашады деген. Адам баласы азанды естіді ме, ол адамның мүмкіндігі бар болса, сол жерде мешітке бару міндет болады, сол мешітте намаз оқуы. Тіпті жолаушы адамның өзі кетіп бара жатып, азан естіді ма, сол мешітте азан естілген шыққан мешіттен барып намаз оқып кетуі міндеттелетіндігі. Дініміз бойынша қай жерден азан айтылды ма,
қай жерден азан естідің, сол мешітте намаз оқу сүннет амалдарынан болып табылады. Намаздан өзге жағдайлар. Жаңа туған сәбиге 7 күн болғанда құлағына азан айтып ат қояды. Науқастанған кісіге де Құран оқып дем салуға және науқас жатқан бөлмеге азан айтуға болады. Жын шайтанның кесірінен сақтану үшін де азан шақырылады. Өйткені азан айтқан қауымнан шайтанның қашатындығы хадис мәтіндерінен белгілі. Адам ауырған кезде де азан айтылады. Және соғыс, және басқа да өрт болып жатқан кезде де азан айтып адамдарды шақыртады. Пайғамбар алейхиссаламның заманында соғысқа жасақ жинаған кезде де азан айтып шақыртқан деген риуаяттар кездеседі. Азан айтатын адам өте тақуа болған жақсы. Пайғамбар алейхиссаламның хадисінде имам Бухариде келеді, намаздың уақыты кірген кезде азан айтыңыздар, үлкендеріңіз имам болып тұрсын деген. Осы азанды дініміз құптайды. Сондай бір көңіл күй түскен күйде, ашу ыза басқан күйде отырған көрет пайғамбарымыз. Ей Али, ей Абу Толибтің ұлы, сен неге сонша ашуға бұлығып отырсың? Не болды саған? Кәне үйіне бар да, үйіндегілердің біріне азан айтсын деп бұйыр. Осы азан расында ол қайғыны басады, қайғын кетіреді дейді. Дәл сөйтіп жасайды, Али радиаллаһу анху өзін көңіл күйіне түсіп, өзін қалпына түседі. Дұға қабыл болатын сәт. Алладан тілеген тілектер қабыл болатын уақыттардың бірі азан мен қаматтың арасы. Өйткені азан айтылғанда аспан қақпалары ашылады. Кісі осы сәтті пайдаланып дұға жасаса, Алла Тағала сол пендесінің сұрауын қабыл етеді. Хадис мәтіндерінде азан мен қаматтың арасындағы тілектер қайтарылмайды деп айтылған. Билал осы Мадинаға келеді. Сол кезде жаңағы Қасым мен Хусейн жүгіріп шығып, "Ей Билал, бізге азан айтшы" дейді. "Біз пайғамбарымызды еске түсірейік. Мадинадағы өткен бұрынғы сахабаларды еске түсірейік" деп Билалға азан айттырады. Билал келіп азан айтып, "Аллаху акбар, Аллаху акбар" деп азан айтып келіп, "Мухаммадар Расулуллах" деген жерге келген кезде, жаңағы Билалдың жүрегі елжіреп азанды айта алмай қалады. Сол кезде тебіренгендігі соншалықты пайғамбарымызды еске алып, азанды айта алмай, өксігін баса алмай, жасы жаңағы кеудесін жуып кеткендігі туралы. Және сол жерде тұрған сахабалардың барлығы еріксіз көзіне жас бергендігі туралы айтылады. Азаншыға жауап беру. Құлағына азан даусы келген кісі құлшылықтың уақыты кіргенін біліп, азаншыға жауап берген жөн. Мұндағы жауап беру деп отырғанымыз шақырған жерге бару. Азаншы бізді намазға шақырып тұр. Құлшылыққа келсең, ақыретте азаптан құтыласың деп тұр. Сол сәтте мешітке жақын жерде жүрген болсақ, міндетті түрде қауым болып жасалатын құлшылыққа жиналғанымыз дұрыс. Бірде Мәдина қаласында бір кісілер мешіттің қасында тұрған жерді сатып алып, сол жерге үй салмақшы болады. Пайғамбарымыз айтқан бұны байқап, "Сен не істегелі жатсың" дегенде, мешітке жақын тұрып үй салғым келеді. Мешітке жақын болсам деп болсам дейді. Сонда пайғамбар алейхиссалам, "Сенің жаңағы алыстағы үйін мына жерде салатын үйіннен сол хайырлы" дейді. Неге дегенде ғұламалар айтады, ол өйткені алыстағы жерден қаншалықты жаяу келген болса, соншалықты оған сауап болатындығы. Әрбір қадамына күнәсі кешіліп, әрбір қадам үшін оның дәрежесі артып отыратындықтан ол алыста тұру, біраз мешіттен алшақ болу жақсы. Қорыта айтсақ, азан исламның рәмізі, мұсылмандықтың нышаны. Азан үні естіліп жатса, бұл жер мұсылман мемлекет екенін аңғартады. Алла елшісінің өзі, "Әй Билал, азан шақырып, бізді бір сейілтші" деген болса, біз де бұл жақсылықтан қапы қалмай, жамағат намазына асыққанымыз жөн.